Болды ма не? Иә, қаншадан қоямыз? Мен де тігіп па? А? Бар. Өзіміздің асықтарымыз бар ма? Шынға ойнаймыз. Жоқ, үйде қалып қойдық, мына екеуін де алып шыққан. Шанстырып алыңыз, спектакльдің асықтары ғой. Сіздікі қайсысы? Менікі ақ. Соңында болған дұрыс сияқты ғой, ең соңында кім қайда екенін біліп аласың. Бар ғой. Мен бір жерде. Бәрі тұрып. Между собой Даниялды қоясыз ба соңғы? Менікі шипа. Шипа, буква. Түсінбедім, не болып жатқанын. Мынаны атып алсаңыз болады. Шықпай қатсам болады, иә? Жоқ, сіз мына жердесіз пока. Ол жерде тұрған атып алсаңыз болады. Шипа, зат алмайтын жерге барып иірсеңіз болады. Тастың артына бағып қояды. Иә, иә, иә. Ай, атым. Саған да тұрар мен. Ире саған да тұрар. Е, мен мына жердемін. Атсам мен маған. Маған атсам болады ғой, иә? Иә, иә. Ой, приятно ғой. Лучше сахаға ол жерде болсай тұрады. Мынау өзіне сенімсіз адам ғой дейді. Жоқ, ертең жоқ қой сахна. Сол жерде солай. Сіз қорқпай, қорқпай, қорқпайсың? Атпай ма? Сіз шығып, иә? Иірсеңіз болады. Иірсеңіз болады, либо атсаңыз. Атсам да болады, иә? Мына асықтарды емес. Мынаны. Иә, иә. Ағам мен Апа. Біреуін алғанда, біреу сіздікі. Оны да қойып қоясыз. Енді не істейді? Мынаны атасыз. Сіз атқан сайын ата бересіз. Иә, ұшырған сайын ата бересіз. Ә, тұрды. Сен. Мен асып кетіп кіремін керек па? Қазір асай қорқпай. Қатты беріп. Аяқтан аяқтан дейді ғой. Сіз иіресіз. Сақатты атуға болатын еді негізі. Сен. Мен Мынаны атып тастайсыз. Мен мынаны атамын. Қай ракурстан атсам болады. Ой, түбінде тұр. Атшы. Ой, Болды, болды, болды. Артқа кетіп қалды. Қолым аяғым. Сен, Даниял. Ұшырып жіберші ана. Бірақ асып қалды ойынға келді. Атсам болады, иә? Аналарды атсаңыз болады. Мыналардың сақаларын атсаңыз болады. Әсіресе мыналарды. Ребята, тұрма, тұрма, мен атамын. Қараңдар, қараңдар. Ана кетіп қалды. Кетіп қалды, да? Еще тоққа тұрды. Атасы кетті. Кетті ғой анау. Бердің ба ата? Сіз, сіз, ересіз, или атасыз. Он жаста атсаңыз болады ажар. Жоқ, жоқ, менен кейін. Менен кейін сіз. Өзі айтты ғой, былай айтты. Дәл қасында. Білем. Жоқ, аяқ. Банкатын жоғынан. Ей, сен, сен. Сен ғой ересің. Жоқ, жоқ, мен. Сен шығып кеттің ба? Бірақ асып қалды. Енді не істейміз? Иіріміз? Қазір емес. Мына, мына, мына. Өзіңіздің қаншасыңыз болады? 11, мынау 10, мынау 9 екен. Екеуін алып шыққан. Жарайды. Атасыз. Мен атасыз да ересіз де дұрыс. Бірақ ересі ағамыз. Мен мұнда тұрмын, атсаңдар болады. Сіз атасаңыз бұрышта. Мен атамын, сен асың қаяқта ғой? Мен атпайсың. Мен атсаң сразу сен құлатасың, білемін мен. Аға, егер. Не айттың сен? Ааа! Бір. Кетіп қалды. Мына жерде тұрады. Жарайды. Атсаңыз болады. Ана асып қалды, атсаңыз. Ана, Сұрасы қаласы. Сен атыңыз керек еді, Сен атсың. Сен кір. Мен кіре алмаймын, асық жоқ. Қайтамын. О, тұрды ана. Қарсы қасып кетті. Бір асығыңызды алмайсыз ба? Кетпей қалды, екеуі де кетпей қалды. Бір асық. Асық алайық та. Е, қой оны. Салайық та. Кетпейді ғой, ол жетпейді ғой. Болды. Сәбидің табанымен соны алсам болады да. Сәл күшті болып келеді. Тарздан біраз. Ой, Атам ба, шығам ба? Шығасыз, атсаңыз болады, мен екеуін Жақында атамын. шыға беріңіз, ешкім жоқ мына. Атам. Бәрін атады. Енді атам ғой, а? Иә. Аяқта. Әлі. Жанынан Атам ғой, а? Асықты қосып қояқ. Сақам айналайын, ырзамын. Жақсы болды, немерелерге асып қалды. Түсі Дауха. Все. Болды ғой. Атасыз, атасыз. Атам ғой енді, иә? Бір-бірден тізіп алып асып қоятсаңшы, болды, бұлар күтеді ғой сізді. Жақсылап, былай қарап түсіп берейік. Кетпей қалды. Ай, Алшы. Айызы тұрды да, иә? Иә. Айызы тұрды, молодец. Арыстан бап. Кетті. Тағы атам ғой, иә? Орнына тұрып ата бересіз бе? Қолы, иә? Болды, қарыз. Бір асыққа бала әңгіме айтып тастасақ, аға сіздікі болмайды ғой. Е, ма, сақаларым. Мен қайттым. Бір асық тастап, бір асық тастап қайтып. Атың кім? Олжас. Бекетай ағым бар. Бекетай ағым. Атыңыз кім? Бекетай. Бекетай Даниял. Даниял. Түркияның қазақтарына бір сөз айтыңыз. Ау. Түркия қазақтарына. Алхамдулилла, бәріміз иншалла әмсақтан бері мұсылманбыз. Құдайға шүкір, міне еліміз егемендік алды. Иншалла ұлттық ойындар келіп жатыр. Я асық ойнау, жамбы ату, я садақ ату. Қазақтың киелі қыздары тіпті түйенің үстінен кеше неге жаңағы атып не ЮНЕСКО-ның несін не ілініп жатыр. Иншалла еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын, дін сынама қуат берсін. Әрбір жәненің отының басында дастархандары қуанышқа, тойға, жақсылыққа жайсын. Алла тағала ұзағынан берсін, ұзағын сүйсін. Аллаху акбар. Аумин. Иншалла. Жақсы.